Шал мен дәу. Аруна баспасы. Ертеден де ертеде бір кемпір мен шал өмір сүріпті. Олардың баласы болмапты, және өздері кедей екен. Шал аң аулап екеуі сөйтіп күндерін көріпті. Бір күні шалдың құрып қойған торына бір қарға түсіп қалыпты. Бұл да бір кәдеге жарар деп үйіне алып келсе, қарғаның аузы ашылмайды. Бұнысы қалай? Деп қарғаның тұмсығына қараса, жіппен тұмшаланып байланып қойыпты. Обал болған екен деп шал жіпті шешіп жібергенде, қарға қарқ етеді де аузынан бұрқыраған бу шығады. Сол заматта бу алып дәуге айналады. «Ей, шал, сен мені құтқардың. Сол үшін мен саған бала боламын, сен маған әке боласың», дейді әлгі дәу. «Дүниенің бар байлығын мен саған тасып беремін». Сөйтіп дәу шалға бала болып, солардың үйінде тұрып жатыпты. Батыр баласы айтқанындай бірнеше айлап жол жүріп кетеді де, түрлі жиһаздар, көздің жауын алатын асыл тастар, үйір-үйір жылқы мен қора-қора қой әкеліп отырады. Осыдан кейін шал тез байып кетеді. Бірақ бұларды қайдан алатынын сұрауға батылы бармайды. Баласынан сезіктеніп жүргенде ауылға көріпкел диуана келеді. Шал көріпкел диуанаға барып баласының қайда, не істеп жүргенін айтып беруін сұрайды. Көріпкел ойланып, балаң алыста, халықты шауып байлығын тартып алып жүр екен дейді. Бір күндері артынып мол олжамен дәуде жетеді. Баласымен әңгімелесіп отырып, шал: «Осы балам, сен шынымен қарғаның ішінен шықтың ба?» деп сұрайды. «Иә, әке, қарғаның ішінен шықтым», деп кеңкілдеп күледі дәу. Шал жорта сенбеген болып: «Ойпырмай шырағым, сенің кереметтігіңді көрейін кәне, қайтадан кіріп көрші», деп бұрынғы қарғаның аузын тосады. Ақымақ дәу шалды сендірмекші болып бұрқыраған буға айналып қарғаның ішіне кіріп кетеді. Шалдың күткені де осы еді. Дереу аузын жаба қойып, жіппен байлайды да қарғаны отқа тастап өртеп жібереді. Содан бері шал мен кемпір өздерінің баяғы алаңсыз күндерін кешкен екен.